Қайырлы күн достар, бүгін біз дәл осындай болып шығатын, дәмі өте ерекше, жұмсақ болып шығатын пирожки дайындаймыз. Алдымен видеоны көрмес бұрын маған лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Бізге қамырын дайындау үшін алдымен жылы су, қант, тұз және қопсытқыш сұйық май қажет болады. Алдымен табамызға жылы суымызды құйып, одан кейін қант, тұз, қопсытқышымызды салып, жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін бетін жауып 10-15 минутқа жылы жерге қоямыз. Мінеке бізде осындай ашытқы пайда болады. Енді бұның үстіне біз сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып, ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Мінеке біздің қамырымыз дайын болды. Енді біз осыны сұйық май жағылған табамызға салып, жарты сағатқа бетін жауып, жылы жерге қоямыз. Мінеке біздің қамырымыз әдемі болып көтеріліпті. Енді тағы да үстін 3-4 рет басып 10 минутқа қоя тұрамыз. Мінеке біздің қамырымыз өте жұмсақ болып шықты. Енді біз дайындауға көшеміз. Мен салмасына кез келген піскен етті ет тартқыштан өткізіп алдым. Енді біз қамырымызды жаямыз. Мен қамырымды 3-4 мм қалыңдықта жасадым. Одан жұқа болып кетсе, пирожкиіміз қатты болып қалуы мүмкін. Қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып, сұйық майымызды жақсылап қыздырып алып, пирожкилерімізді пісіреміз. Мінеке біздің пирожкилеріміз дайын болды. Дәмі өте дәмді болып шықты. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қойыңыздар.